Атырауда қаланың әлеуметтік-экономикалық дамуына ерекше үлес қосып жүрген түрлі мамандық иелеріне құрмет көрсетілді. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін жыл адамы салтанат шарасында биыл 19 аталым бойынша үздіктер марапатталды. Төрт тұрғын Атырау қаласының құрметті азаматы атанды. Мақсатымыз өз саласында айтарлықтай жетістіктерге жетіп, ұжымына үлгі болып жүрген қарапайым еңбек адамдарын насихаттау арқылы жастарға үлгі боларлық тұлға қалыптастыру дейді осы шараны ұйымдастырушылар. Бүгін шаһардың әлеуметтік-экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан бір топ тұлғаға Атырау қаласының құрметті азаматы атағы берілді. Олар қалалық ардагерлер ұйымының төрағасы Кеңес Қосыбаев, қалалық мәслихат депутаты Қаршыға Жауынбаев, Құлсары болашақ ЛТТ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Жақсылық Сәрсенов және Дина сауда өндірістік компаниясының бас директоры Нұрлан Тәуекел. Сондай-ақ қала әкімі Шәкір Кейкин 20 жылдан бері коммуналдық қызмет саласында еңбек етіп келе жатқан Құрмет Семғалиевқа алғыс хат табыстады. Құрметтеп ағыс қып беріп атыр, Агор әкімінен көпке рахмет айтамын. Бұта рахмет, сіз жембегін селеп отқандарыңызға. Үзіміз бөте оңай емес. Енді мына қаланың тазалығы, жаңбыр, қар, жазда апырсық деген болады, машина үйлерде апырсық жүреміз, жүк шығыр жұмысын, 3-4 машина дейміз. Жыл қорытындысындағы марапаттан мәдениет саласының қызметкерлері де шет қалмады. Солардың бірі Зағип жандар клубының жетекшісі Сая Жасақбаева болды. Бүгінгі алған марапатыма өте қуаныштымын. Осындай үлкен марапатқа ұсынған ұйымдастыру алқасына алғысымды білдіремін. Еңбек еткен әрбір қызметкердің арманы осындай жылдың аяғында өзіңнің еңбегін еленіп үлкен марапатқа ие болу. Сондай үлкен бақытқа бүгін кенеліп жатырмын. Өте қуаныштымын. Қала әкімдігі ұйымдастырған бүгінгі салтанатты шараға өз саласының үздіктері шақырылған еді. Осынау қарапайым еңбек адамдары қала тірлігінің қалыптырғағына өз үлестерін қосып, сол арқылы жалпы қоғамның қозғаушы күшіне айналып үлгерген жандар. Бұл шараның қоғамға тигізер пайдасы зор деп есептейміз. Біздің өскелең ұрпағымызға, жастарымызға мотивация алуға, ертең бүгін осылай елге бір адал қызмет етіп, үлкен жетістікке жетіп, жыл адамы болсам екен деген өзіндік бір ұстаным болуына себепші болады деп ойлаймыз. Бүгінгі марапат иелері күн-түнмен санаспай өзіне жүктелген міндетті адал атқарып жүрген, бірақ еңбектеріне олай ешкімге міндет артпайтын қарапайым азаматтар. Ендеше марапат құтты болсын еңбек адамы. Арыстанбек Кенже, Айбек Байзақов, Амантай Матенов, 24 KZ, Атырау.